Ассалям алейкум. Чебурекидің сырын ашайын. Керемет қамырын көрсетейін. Тұз, сұйық май, ыстық қайнап тұрған суды құйып, қасықпен жақсылап араластырайық. Абайлаңыз, қолыңыз күйіп қалмасын. Арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп қойыңыз. Лайк басып, комментария жазыңыз. Құрамына кіретін барлық заттарды описание бөлімінде жазамын. Пакетикке салып, бірнеше рет қайтара елеп шығып, эластичный қамырды жасаймыз. Содан кейін оны тураймыз. Сосын әдеттегідей жайып, ішіне салмасын салып, чебурекидің формасын келтіреміз. Табамызға сұйық майды құйып, жақсылап қуырайық. Өте әдемі қытырлақ болып шығады. Бұл қамырдан чебуреки, манты, тұшпара, хворос пісіруге өте керемет. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Сізге видео ұнаса, жүрекшені басып, комментария жазыңыз. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.